Қолжетімді баспана 2020 мемлекеттік бағдарламасы төңірегінде тағы да шу шықты. Бүгін бір топ салымшылар Алматыда салынып біткен су жаңа үйлердің қабырғасы көгеріп, зең саңырау құлағы қаптап кеткен айтып жиын өткізді. Сот сараптамасы пәтерлердің ылғалдылығы өте жоғары деген қорытынды шығарыпты. Тапқан таянғандарын банкке берген салымшылар мұндай баспанада тұрудың қауіпті екенін айтып, жауапты шенеуніктерді жазаға тартуды сұрап отыр. Алматыдағы бұл көп қабатты зәулім үйлердің сыртынан қарағанда ешқандай міні жоқ. Қолжетімді баспана мемлекеттік бағдарламасы бойынша салынған тұрғын үй кешені жаңа тұрғындарды қабылдауға құжат жүзінде сақадай сай. Алайда бүгін салымшылар жиын өткізіп, су жаңа пәтерлердің іші былығып жатқанын жеткізді. Сот сараптама институты жүргізген тексеру нәтижесінде баспананың қабырғасы мен төбесін зең саңырау құлақтары басып қалған. Сырты бүтін, ал іші көгеріп жатқан үйлердің қандай күйде екенін дәлелдейтін гипсокартон сынықтарын тұрғын өздері көрсетті. Управлению строительства и всем, кто обещает, дает обещание, что этого безобразия там нет, что это все устранено. Пожалуйста. Вот это отсутствие плесени. Это начальник управления строительства города Алматы называет повышенной влажностью. Яғни әлі адам тұрмаған қолданысқа берілмеген көп қабатты екі үй осындай сорақы жағдайда салыныпты. Қолжетімді баспана бағдарламасы арқылы пәтерлі болсақ деген 150-ден астам салымшы Алматы шенеуніктерінің салғырттығынан сан соғып қалдық деп қапалы. Тірнектеп тапқан бар қаржысын банкке төлеген тұрғындар қабырғалары әлден көгеріп жатқан үйлерде тұрудың өзі қауіпті деп отыр. На самом деле проблема черной плесени. Зең саңырау құлағы адам денсаулығына өте қауіпті. Тымқыл әрі көгеріп кеткен пәтерде тұратындар бауыр өкпе рагына шалдығуы мүмкін. Әсіресе сәбилер мен иммунитеті төмен адамдар үшін өте қауіпті. Олар кез келген ауруға шалдығуы мүмкін. Алайда құрылыс компаниясы өкілдері бұл үйлерде ешқандай қауіп жоқ деп ақталды. Дегенмен мердігер мекеме өкілдері пәтердің ішінде зең саңырау құлақтары болғанын мойындап отыр. Бірақ бұл сапасыз құрылыстан емес, тұрғын үй кешені біраз қаңтарылып тұрып қалғандықтан дейді. Олқылықтардың бәрін өткен жылдың аяғында жөндедік. Қазір пәтерлерді қолданысқа беруге әзірміз деп отыр. На сегодняшний день в декабре месяце объект сдан в эксплуатацию, ключи полностью переданы заказчику. Алайда салымшылар құрылыс компаниясы пәтердегі зең саңырау құлақтарын бірақ күннің ішінде жойды. Бұл күдік тудырады. Бізге пәтерлердің неден көгеріп кеткенін анықтап берсін деген талап қойып отыр. Тұрғындар өз шағымдарын баспана сапасына тікелей жауапты құрылыс басқармасы мен бас прокуратураға жолдады. Аз уақыттан кейін қолжетімді баспана бағдарламасы бойынша салынған бұл су жаңа пәтерлердің кілттері тұрғындарға табыс етілмек. Алайда мұндай үйлерде тұру өмірімізге қауіпті деген салымшылардың мұнда көшіп келуге құлқы жоқ. Олар құзырлы органдар тексеріс жүргізіп, үйдің санитарлық сапасына салғырт қараған шенділер жауапқа тартылады деген сенімде. Гүлбану Оняцова, Ринат Фазылбаев, Информбюро, Алматы.